Қыштың ең суық күні еді. Ауылды боз тұман басқан, мұржалардан шыққан түтін жер бауырлап жатыр. Телефон шылдыр етті. Жеңгемнің нөмірі. Отын жарып берсеңші деді қысқа ғана. Даусы бұрынғыдай емес, жұмсақ, бірақ шаршаған, ішінде бір ауырлық бар. Ажырасқалы біраз болған. Ағам кеткеннен кейін ол жалғыз қалды. Мен үйіне бардым. Қақпа сықырлап ашылды. Аула тап-таза, қарда бір ғана адамның ізі. Үйдің іші жылы, бірақ жылуы жетпегендей суық. Жеңгем есікте тұр. Көзі жүдеу, ерні аздап дірілдейді. Шалысы иығынан түсіп кеткендей ауыр. Отын ана жерде деді де үйге кіріп кетті. Балтаны алдым. Әр соққанда ойым бөлініп жатыр. Бұл жеңге емес, ажырасқан, жалғыз әйел. Денесі әлі жас, бірақ көзі өшіп қалған. Бала кезден көрген жеңгемнің орнында қазір құмарлықтан, жылулықтан ашыққан біреу тұрғандай. Үйден ыдыс сылдыры естілді. Шай қойып жатыр ма? Отын жарып тұрып іштей түсіндім, мен мұнда отын үшін емес, басқа үшін келген сияқтымын. Отын бітті. Қолым мұздап, балта сабы алақанға жабысып қалған. Есік ашылды. Кір, шай іш деді жеңгем. Даусында өтініш бар, бұйрық емес. Үйге кірдім. Пеш қызып тұр, бірақ ауа салқын, адам жылу жоқ. Шай үстінде үнсіздік. Қасықтың сыңғыры ғана. Ол басын төмен салып отыр. Көйлегінің алды аздап ашық, омырауының сызығы көрінеді, ақ, нәзік. Қиын болып тұр деді бір кезде. Не қиын? Деп сұрадым бірінші рет. Ол көзін көтерді. Көзінде мұң емес, құмарлықтың оты бар сияқты. Жалғыздық. Түнде төсек суық, біреудің тынысын, қолын сағынады екенсің. Сөздің астарын түсіндім. Шайдың дәмі кетті. Ішімде бір нәрсе қозғалды. Шайдан соң тұрайын дедім. Ол да қозғалмады. Қала берші. Қараңғы түсіп қалды. Ол терезеге барды. Арқасы маған қарап тұр. Белінің қисығы, бөксінің дөңестігі шалысынан көрінеді. Мен көзімді алмадым. Ағаммен. Деп бастадым. Кетті деді бұрылмай. Бірақ денем қалды. Ол да жалғыз. Сол сәтте жүрегім соғып кетті. Ол бұрылды. Көзінде қорқыныш емес, шақыру бар. Мен орнымнан тұрдым. Қасына бардым. Қолымды иығына қойдым. Ол дірілдеді, бірақ шегінбеді. Қараңғы түсті. Пештегі от қызыл жарық тастап тұр. Ол үстелге отырды. Кейде адамға біреудің бар екені ғана жеткілікті деді, даусы дірілдеп. Мен қасына отырдым. Қолын ұстады. Саусақтары суық, бірақ тез жылыды. Сен маған керексің деді ол ақыры. Отынға шақырғаным жалған. Сені сағындым. Мен үндемедім. Ернімді еріне жақындаттым. Ол көзін жұмды. Бірінші сүйіс, ұялшақ, бірақ құмар. Екіншісі терең, тілі тіліме тигенде ол ыңыранды. Қолы шашымнан өтті, мойнымды қысты. Мен оны құшақтадым. Денесі жұмсақ, ыстық. Сыртта ит үрді. Ауыл ұйықтап жатыр. Бірақ біз ояндық. Ол мені жатын бөлмеге апарды. Киімдер түсті. Денесі толық, кеудесі ақ, белі жұқа. Мен оған қарап тұрдым. Ұят, дедім. Ұяттан жалғыздық қиын деді ол. Мен үстіне жаттым. Ернім денесінен өтті, құрсағынан төмен. Сол түні ауыл заңы сыртта қалды. Ішінде тек екеуміздің ыстық тынысымыз бар еді. Түн ұзақ болды. Бірнеше рет қосылдық. Шашы бетіме түсіп тері-терге тигенде ыстық болды. Сені бұрыннан қалайтынмын деп сыбырлады ол құлағыма, таң атты. Ол пешке от салды. Кетесің бе, кетпеші өтініш деді. Ауыл оянды. Менің іздерім қарда. Түске таман сыбыр басталды. Кеше түнде пәленшенің үйінен таңертең шығыпты. Жеңгем үйден шықпайды. Мен де айналып жүремін. Бірақ ішімде ұят емес, құмарлық өртеніп тұр. Түнде өз төсегінде жатсам, оның иісі, дауысы есімде. Қолым өзімді ұстады, оны елестетіп босандым. Мен күнәкармын ба?
Жоқ, мен жеңгеме қуаныш сыйладым. Бірде базарда кездестік. Ол көзін төмен салды, бірақ қолымды қысты. Кешке кел деді. Келдім, есікті жауып. Көзіміз түйісті. Сенікімін деді. Сыбыр күшейді. Ауыл бізді сөз қылды. Бірақ біз тоқтамадық. Әр кездесу сезімімізді одан сайын арттырды. Бір күні ол айтты. Кетейік бұл ауылдан. Бірге. Мен үндемедім. Қорқыныш бар еді. Ол күтті. Мен келмедім. Әке шешем қарсы болды, ауыл заңы жеңді. Соңғы рет қосылдық. Көз жасы аралас. Кетпе деді ол. Бірақ кеттім. Көктем келді. Қар еріді. Ол ауылдан кетті деген сыбыр шықты. Мен қалдым. Бірақ түнде оны сағынамын. Кейде жалғыз отырып ойлаймын, отын жаруға шақырғанда мен оған адамдық жылу бергенмін. Ол маған әйел бақытының дәмін. Ауыл ұмытты. Бірақ мен ұмыта алмаймын. Жалғыздық емес, бірге болған сәттердің жылуы жүректе мәңгі қалады. Шындық үнсіз қалды. Бірақ ол шындық тірі екеніміздің дәлелі. Айлар өтті. Қыс қайта келді, сол баяғы ызғарлы, тұманды, үнсіз қыс. Ауыл өзгерген жоқ, үйлер сол күйі, адамдардың жүздері сол күйі, сыбырлар да сол күйі. Тек мен өзгергенмін. Ішімде бір жара жазылмай, бірақ тынышталып қалғандай. Бір күні поштадан хат келді. Қолмен жазылған, конвертте ешқандай мекенжай жоқ, тек атым ғана. Ішінде қысқа ғана жолдар. Қыс келді. Пеш суып тұр, сенің жаққан отының керек маған. Күтем. Қолтаңба жоқ. Бірақ қажетіне. Қолдың жазуы, әріптің қисығы, бәрі таныс. Ол қайтыпты. Сол күннен бастап түнде ұйқым бұзылды. Көз алдыма жеңгем. Денем есіне түсіреді, оның иісін, терісін, нәзік даусын. Ауылда сыбыр қайта басталды. Пәленшенің жеңгесі қайтыпты дейді. Қаладан. Жалғыз. Біреулер күлімсірейді, біреулер басын шайқайды. Маған бәрі бір. Ішкі сот әлдеқашан үкім шығарған. Мен оны тастап кеткенмін. Бір аптадан кейін шыдай алмай кешке қарай үйіне тарттым. Қақпа сол күйі сықырлады. Аула тап-таза, қарда бір ғана әйелдің ізі. Есік ашық, шынымен. Ішке кірсем, ол пештің жанында отыр. Шашы ұзарыпты, бетіне жылдардың ізі түскен. Бірақ көзі сол күйі, құмарлықтың оты әлі өшпеген. Мені көріп орнынан тұрмады. Тек жымиды. Келдің ғой деді жай ғана. Даусы бұрынғыдай дірілдеп тұр. Мен үндемедім. Қасына бардым. Қолымды создым. Ол қолымды ұстады, саусақтары суық, бірақ тез жылыды. Неге қайтып келдің? Дедім ақыры. Ол көзін төмен салды. Жалғыздық қайда барсаң да ереді екен. Бірақ сен сияқты жылулық беретін еркек еш жерде жоқ болып шықты. Сол сәтте пештегі от лаулап жанды. Біздің арамыздағы суық та ери бастады. Киімдер түсті. Денелер қайта танысты. Ол бұрынғыдан да құмар, мен бұрынғыдан да аш. Үстелге, төсекке, еденге қайда болса да қосылдық. Оның ыңыраны үйді толтырды. Тырнағы арқамды тырнады. Аяғы беліме оралды. Менікі бол деп сыбырлады ол шыңға шығып жатқанда. Мен жауап бермедім. Тек қаттырақ құшақтадым. Таң атқанда кетпедім. Бұл жолы кетпеймін. Сыртта қар үлпілдеп жауып жатыр. Іште екі адамның жылуы ғана бар. Ауыл сыбыры ертең басталар. Бірақ ертеңгі күннің еншісінде. Қыс бітті. Қар еріп, жер ашылып, ауылға көктемнің иісі келді. Бірақ біздің үйде қыс әлі жалғасып жатқандай еді, тек енді ол суық емес, ыстық қыс болатын. Ол қайтып келгеннен кейін біз ешқайда кетпедік. Ауыл сыбыры күшейді, атанам қарсы болып жүр. Сырттағы көздерге қарамай, іштегі отты өшірмедік. Күнде кешке мен оның үйіне баратын болдым. Кейде таңға дейін қалатынмын. Ол мені күтіп отыратын пешті жағып, шай қойып, бірақ шай суығанша ішпейтінбіз.
Киімдер есік алдында қалады да, біз бірге ери бастайтынбыз. Оның денесі жылдар өтсе де өзгермеді. Мен оған әр жолы жаңадан ғашық болатындай жаным жадырап қалатын. Сенсіз өмір сүре алмайтын болып қалдым дейтін ол шыңға шығып жатқанда. Көктемде ол маған бір сыр айтты. Үстелде отырып қолымды ұстап, ішімде сенің балаң бар еді. Сөздің мағынасы бірден жетпеді. Сосын жүрегім соғып кетті. Сенікі деді ол жымиып. Көзінде қорқыныш та, қуаныш та бар. Мен оны құшақтадым. Ішін сипадым. Әлі ештеңе сезілмейді, бірақ ішінде біздің жалғастығымыз өсіп жатыр екен. Ауыл біледі. Енді сыбыр емес, ашық сөз басталды. Біреулер бетіме тіке қарап, ұят емес пе? Дейді. Әкем үйге шақырып біраз сөздер айтты. Ағайын жиналды. Бірақ мен тыңдамадым. Ол да тыңдамады. Бір күні ол маған. Кетейік деді. Бұл ауылдан алыс, жаңа жерге. Балаға басқа өмір берейік. Мен басымды изедім. Көктемнің соңында біз кеттік. 2 чемодан, 1 машина, және ішіндегі бала. Ауыл артта қалды, сыбырымен, заңымен, көзімен бірге. Жаңа қалада, жаңа ұялдық. Ол күніге семіріп, әдеміленіп бара жатты. Түнде оны артынан құшақтап жататынмын. Қолым ішінен өтеді. Бала қозғала бастады, кішкентай ғана теуіп. Біз бақыттымыз ба? Деп сұрады ол бір түні. Мен оның мойнынан сүйіп. Иә, дедім. Сыртта жаз келді. Іште жаңа өмір басталды. Ал ескі қыс мәңгіге артта қалды. Бірақ оның суығы емес, жылуы есімізде.